Сәлеметсіз бе оқушылар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. 2-ші сынып, 31-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы дауыссыз н мен ң. Н-ң әріптерінің жазылу емлесін білемін. Мәтіннің мазмұнын анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырамын. Оларға жауап беремін. 53-ші жаттығу өлеңді түсініп оқы. Кім немен ойнайды? Теңізші болатын бала бұлақпен ойнайды. Жарықты жағатын бала шырақпен ойнайды. Шопан болатын бала қозылақпен ойнайды, Тихан болатын бала топырақпен ойнайды, Ғалым болатын бала кітаппен ойнайды, Мариям Хакімжанова. Өлең мазмұны бойынша сұрақтар толық тұр. Бұлақпен кім ойнайды? Шырақпен кім ойнайды? Қозылақпен кім ойнайды? Топырақпен кім ойнайды? Кітаппен кім ойнайды? Өлеңдегі қарамен жазылған сөздерге назар аудар, Н мен ң дыбыстарын өзара салыстырамыз. 54-ші жаттығу. Сөйлемдерді көшіріп жаз. Жеріңіз кең, кені де мол. Қарамен жазылған сөздердегі н мен ң дыбыстарын жеке айтып, оларды айтылу ерекшеліктерін байқа. Кең, кен, кең, үлкен деген мағынаны білдіреді. Кен жерасты байлығы. 55-ші жаттығу. Жаңылтпашты оқып жаттап аламыз. Егер сенсең, баққа енсең, сан түрлі гүл құлпырар, әдемі өңшең. Сенсең, енсең, өңшең сөздердің мағынасын түсіндірме сөзден қарап біліп ал. Сенсең адамның бірдеңе істей алу қабілетіне сену, енсең бір нәрсе түбіне дейін үңілу. Өңшең бірдей біркелкі деген мағынада. 56-шы жаттығу көп нүктенің орнынан н-ң әріптерін тиіссін қойып көшіріп жаз. Ел жайлауға қонды, малдары қонды, айтамын шын, бұл шын, балалар тоңды, кейді тоңды. Шығармашылық үзіліс 57-ші жаттығу дөңгелек сөзінен бірнеше сөз ойлап шығар. Дөңгелек, дөңгелек, өң, кен, дегелек, өлек сөздерін ойлап табуға болады. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.